Сәлематсыздар ма? Мен Абу Айнұр Абу қызы, тағам өнімдерінің технологиясы кафедрасының сеньор ректоры боламын. Менің оқытатын пәнім ірі қара шаруашылығы. Бүгінгі алтыншы дәрісімізде тақырыбы табынның ұдайы өндірістік қабілеті, қысырқалу және тәуелсіздік туралы мәлімет. Дәріс мақсаты – студенттерге қысырқалу және тәуелсіздік туралы мәлімет беру. Дәрісте қаралатын жоспарлар, жоспар бойынша екі сұрақ қаралады. Бірінші – бедеулік және төл бермеу себептері, екінші – бедеуліктің түрлері. Бедеулік, яғни қысырқалу, қысырлық және төл бермеу. Орысша айтқанда бесплодие. Бедеулік деген аналық малдың уақытша, не өмір бойы буаз болмауы, төлдеу қабілетінің жойылуы, себебіне қарай, туыстықтан болған бедеулік, инфантализм, примартинизм, гермафродитизм, кәріліктен болатын бедеулік, жыныс мүшелерінің семуі, яғни симптомдық бедеулік, жыныс мүшелерінің аурулары, алиментарлық бедеулік тағы да басқаларына бөлінеді. Бедеуліктің себептерін ажырата келе, бірінші экстрагенитальды жас, эндокриндік жүйе, жүйке жүйесі, сүт безі, жұқпалы және инвазиялы аурулар. Екінші, интрагенталды, аналық жыныс бездерінің қалыпсыздығы, фолликулалық қуыс, персистентті сары дене қуысы, яғни ұрықтану кезеңінің имплантациясы, жатыр және басқа жыныс жолдары компоненттерінің қалыпсыздығы, эндокринді, анафродизия, яғни экзогенді, алиментарлық жағдайлары, жарық жетіспеуі, басқа да себептер. Қазіргі кезде бедеулікті жүктеудің 10-нан аса түрі ұсынылады. Олардың барлығы бедеуліктің пайда болуын және оны жою жолдарын табуға бағытталған. Сондықтан да бедеулік себебін жүктеу сәтсіздікке ұшырап отыр. Арнайы зерттеулер бедеулік себебін табу қиын екендігін көрсетті. Бедеуліктің себебі мен пайда болуында үш вариациялар кездеседі. Бедеуліктің себебі мен пайда болуында үш вариация кездеседі. Бірінші себептер бір келкі жағдайда кейбір малдарға ұрпақ қуалауына кер әсерін тигізсе, ал басқа малдарға әсер етпейді. Мысалы, сапасы мен саны жағынан қалыпсыз азықтандыру салдарынан кейбір малдарда бедеулік пайда болады. Ал қалған аналықтар әдеттегідей ұрықтанады, яғни көбейеді. Бірнеше түрлі себептер бір келкі сипатталатын бедеулік бейнесін береді. Мысалы, қалыпсыз азықтандырудан туатын бедеулік. Қуаңшылық кезеңдерде азықтарды дұрыс пайдаланбағанда, азықтарды дұрыс қолданбағанда, тағы басқа себептердің әсерінен дамайды. Үшінші белгі. Белгілі жағдайда бір себеп организмде бедеулікке тән морфологиялық және функционалдық өзгерістерді тудырады, ал басқа себептер әсерін бермейді. Аналық пен өндірушілердің жыныс және басқа ағзаларының ауруларына байланысты өндіру қызметінің бұзуы. Жыныс аппаратында патологиялық үрдістердің дамуы малдардың төлділігіне ғана емес, сонымен қатар оның барлық өнімділігіне қайшы әсер етеді. Гинекологиялық және басқа аурулар малдың жағдайының нашарлауымен өтуі мүмкін. Бедеуліктің бұл түрі организмнің ауыр ауруға шалдыққанының белгісі. Яғни, организм ауыр ауруға шалдыққаннан болып саналады. Функционалдық бұзылу делінетін аурулар аналық жыныс бездерінің ағзаның ауру белгісі немесе өмір сүру жағдайының нашарлығын көрсетеді. Көп жағдайда сиыр бедеулігі жүрек тамыр жүйесі, ас қорыту жүйесінде туғаннан кейінгі аурулар тигізетін кеселер болып табылады. Көптеген ғалымдар симптоматикалық бедеулікті ауысыл ауру кезінде байқаған. Биологиялық факторлар инфекция, инвазия бедеулік тудыруы мүмкін, немесе ағзаға жаңа патогендік әсер етеді, немесе жергілікті қабыну үрдістері жиынтығын тудырады және жыныстық салада вагинет, сервицит, эндометрит, сальпингит сияқты ауруларды көрсетеді. Бедеуліктің түрлерін анықтау.
Суретте көріп отырғандарыңыздай, яғни бедеуліктің себебі мен түрін анықтау үшін мал дәрігері барлық шаруашылық іс-шаралардың ұйымдастыру жүргізу әдістерін тәсілін зерттеп барып бедеулікті анықтауға кірісу керек. Бұл мәселенің шешімін табу үшін шаруашылықты ұйымдастыру зоотехникалық ветеринарлық бағытта мал дәрігері шаруашылық зоотехнигінің жұмыстары жандануы қажет. Мәселенің кең ауқымдығын білген мал дәрігері ірі қара мал шаруашылығына байланысты жемдеу, оның құрамы, гендік мәселесі мен ірі қараны көбейту жолдарын жоғары деңгейде білуі шарт. Шаруашылықта ұйымдастыру зерттеу жұмыстарын жүргізу, жем дайындайтын базамен, малдың жағдайымен соған қарай жемдеу жолымен таналардың жас ерекшелігіне қарай ұрықтандыратын бұқалардың жағдайымен толық танысу. Жемге химиялық зерттеу жүргізу, оларды азық құнарын жоғарылату үшін қолдану. Бірінші жоспар бойынша ветеринарлық іс-шаралардың дер кезінде өткізілу керек. Екінші, барлық ірі қара мал тұратын қора кешендердің зоотехникалық ветеринарлық тазалығының жағдайына мұқият қарау керек. Үшінші, сиыр таналарды ұрықтандыруды ұйымдастыруға ерекше көңіл бөлу, яғни кешендердің жағдайына, жабдықталуына, құрал саймандарына, олардың қолданылуы штат құрамына баса назар аудару қажет. Төртіншіден, мал отарының аурудан сақтығы, яғни жұқпалы жұқпайтын инвазиялық аурулардың алдын алуға байланысты. Бесінші, зоотехникалық және ветеринарлық есеп жүргізуді дұрыс жолға қою. Алтыншы, мал шаруашылығы фермасының штаты, меңгеруші, бригадир, сауыншы, бұзаушы, малшы, тазалық маманы және мамандар, мал дәрігері, фельдшер, зоотехник, олардың жұмысын өтімі, яғни еңбекақысына көңіл аудару қажет. Барлық ірі қараны төмендегі топқа бөледі. Бірінші, ұрықтанған, яғни қашқан сиырлар мен таналар деп. Екінші, бұзаулағаннан кейінгі кезеңдегілер, яғни 3-4 апта болғанда. Үшінші, бедеулер, олардың ішінде жасанды бағыттағы бедеулікті және бұзаулағаннан кейінгі бір ай ішінде ұрықтанбаған, сонымен бірге 15-17 айға жеткен таналарды бөліп көрсету керек. Сиырлар мен таналардың гинекологиялық зерттеуден өткізудің әдіс тәсілі, гинекологиялық зерттеу кезінде тек вагиналды немесе ректалды зерттеулермен шектелуге болмайды. Тәжірибенің көрсетуіне қарасаң, диагноз қою, мал өнімділігінің бұзылу себебін анықтауға жоғарыда аталған зерттеулер жеткіліксіз деп саналады. Бір мың тоғыз жүз жетпісінші жылы Эверт 114 сиырға ректальды тік ішек арқылы зерттеу жүргізгенде жыныс жүйелерінен ешқандай өзгеріс байқамады. Сойылғаннан кейін тек 3 сиырдан ғана бедеуліктің себебі анықталды. Ал аспаптар арқылы зерттегенде сиырлардың жыныс мүшелерінің қабынғанын анықтайды. Оны ректальды зерттеу кезінде анықтау мүмкін емес еді. Сондықтан да авторлар гинекологиялық зерттеудің қынап арқылы тік ішек арқылы зерттеумен шектелмеуінің яғни шектелмеуінің керектігін айтады. Қазіргі таңда гинекологиялық зерттеуге кешенді клиникалық және зертханалық бағыттағы әдіс тәсілдер кіреді. Сиырлар мен таналардың көбеюі ағзаларындағы ауруды анықтауға анамнез, статистикалық мәліметтер, клиникалық зертханалық зерттеу, тексеру, вагинал шаруашын, экзудатын, қанның зәрін тексеру кіреді. Анамнез жинау алдында ауру малдың журналдағы жазбасы бойынша немесе күтуші маманның айтуы мен тіркеу жүргізеді. Бұл жерде малдың тегін, жасын, шаруашылық кешеніндегі бағылу мерзімі де есептеледі. Анамнезге сері мен тана жөніндегі төмендегі мәліметтер кіреді. Яғни А пункті бойынша мал дәрігерге жүгіну себебі, Б пункті бойынша аурудың пайда болу мерзімі, жалпы жағдайының өзгеру себебі, қондылығы, сауылуы мен сүт сапасы, малды кімнің емдегендігі, қандай дәрі дәрмектің қолданылғандығы және оның нәтижесі. Б пункті бойынша буаздық пен бұзаулаудың жиілігі. Г пункті бойынша жыныстық циклды бет алысы, соңғы ұрықтану мезгілі. Бұндай анамнезді бағалағанда есте болатын нәрсе ол бір жақтылық пікір. Басқа жағынан қарағанда бұл тексеру мал маманның нақтылай малдың ағзаларын тексеруге бағыттайды. Тексеру дене қызуын өлшеуден басталады. Пульсті тексереді, тамыр соғуын, жараның жазылуын, жүрек, тыныс алу, ас қорыту жүйесін тексереді.
көбею ағзасын тексеру сыртқы жыныс ағзасынан құйрық түбінен сауырынан басталады. Бұл үшін вульва арқылы жыныс байланысын құйрық түбіндегі қатқан қабықты және құйымшақ дөңі мен және жалпы сауырдың құрылысына қарай анықтайды. Ішкі зерттеу жүргізу үшін екі қолды бірдей пайдаланады. Сол қолға вагиналды, оң қолға ректалды зерттеуге дайындау керек. Тырнақты алып тегістеу керек. Қолды жылы сумен шабындап жуу және таза сүлгімен сүрту керек. Қолды тік шекке салар алдында тірісіне тазаланған вазелин, терісіне тазаланған вазелин немесе ланолин жағылады. Зерттеу жүргізерде бір реттік полиэтиленді немесе резина қолғап киерде ішкі зерттеу жыныс ағзаларының жекелеген бөлшектерінің жағдайын анықтап, аурудың нақты себебін анық қоюға көмектеседі. Сол қолдың саусақтары мен вульваны ашады және қынаптың шырышты қабығының жағдайын анықтайды. Түсін тармақшы шырышын, экзудантын, қан ұюын, жарасын анықтайды. Содан кейін қынап кіре берісіне вагиналды айнаны салады. Айнаны алдын ала қайнаған сумен немесе арнайы сұйықтықпен тазалайды. Айнаны енгізерде малдың қабылдау әсеріне көңіл бөлу керек. Сосын шырышты қабатты жатыр мойны бөлігін тексереді. Сау сиырдың қынабы және қынап кіреберісі шырышты қабатты күлгін қызыл немесе ашық күлгін күшті түшті жалтыраған шырышты мөлдір қабатпен қапталған кейде күлгін қызыл түсті қабынуы салдарынан деп есептеуге болады. Мойынның бөлігі сарғыш түске ұқсайды, ал неше рет нозаулаған сиырдікі қырыққабатты көзге елестетеді. Ал арналы жабық жатыр мойынның вагиналды бөлігі жуандау немесе ісінген сияқты қатпарлары экстудаттар болса қабынудың әсерінен болады. Жатыр қабынуындағы яғни жатыр қабынғандығын білу үшін тампон жасап жатыр мойны үшін сүрту керек. Жаңа экстуданттың жоқтығы жатыр қабынуының болмағанының дәлелі. Жатыр мойын тиянақты тексеру үшін оны қынап кіреберісінен арнайы қышқышпен карнсанка салу керек. Мал шаруашылығындағы бедеуліктен болатын экономикалық шығын. Еркек малдың белсіздігі. Туа біткен белсіздік жыныс мүшелерінің жетілмей қалуынан анопалия. Себебі еркек мал ұрықтарының жетілмей қалады инфантализм және крипторхизм бір иіннің құрсақ қуысында қалып қоюы. Алиментарлық белсіздік азықтандыру салдарынан туындайды. 105 яғни емі азықтандыруды реттеу, жетіспеген қоректік заттармен толықтыру, сүт майы ажыратылған сүт, жұмыртқа, сүйек ұнын және тағы басқаларды, яғни жетпеген қоректік заттардың орнымен толықтыру. Жыныс мүшелерінің ауруы салдарынан туындайтын белсіздік. Себептері: бірінші, спермогенездің нашар жүруі; екінші, спермеге қан араласуы және жолдарының аурулары; үшінші, эякулятты шығара алмауы, жыныс жолдарының тарылуы, яғни төртінші, ұрықтандыра алмау, жыныс мүшелерінің ауырсынуы. Яғни емі, әрбір ауруды белгілеріне қарай емдік шаралар жүргізеді. Ауру деңгейіне қарай, яғни соған қарап емдік шаралар жүргізеді. Еркек малды пайдалануды бұзаудан туындайтын белсіздік. Яғни бұл жерде табиғи жағдайда шағылыстырғанда бір бас еркек малға, яғни бұқаға 20-30 бас ұрғашы мал бір жылға белгілеу керек. Бұл жерде бұқаның ұрық қабілетінің қаншалықты екенін алдын ала тексерістен өткізу керек. Және бұқаның қабілетін толықтай жаңа жыныс мүшелерінің толық жетілген міндетті түрде тексеріп алып, толық тексеріп алғаннан кейін, яғни бұқаға қосатын ұрғашы малдарды, тайыншаларды, яғни бірінші тума тайыншалар болса, міндетті түрде жасының салмағына мән беру керек. Жеген азығына толық салмағы 240, яғни 260 килограмм салмаққа жетпей, бұқаны ұрғашы малға қосуға болмайды.
яғни ол көбінесе бұл бедеулік бірінші тумаларда кездеседі. Сол себепті де тайыншалардың толықтай жетілгеніне міндетті түрде мән беріп қарап, мал маманы тексеруден өткізу керек. Содан кейін ғана барып бұқаны қосуға болады. Яғни бір жылға 20-30 бас бұқаға 20-30 бас ұрғашы мал тағайындалу керек. Сіздермен бүгінгі дәрісіміз осы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.